Бұл сенбі әдеттегдей Алматы тұрғындар үшін көңілді кеш сылады. Қаланың ыстық маусымында ыстық концерттік шара өтті. Жас сүйер қауым жиналған бұл кеш әрине Музон телеарнасы, Бизнес ФМ радиосы және Есентай Молдың ұйымдастыруымен өтті. Ия, тулабойды елтіп әкететін әуінге билемеу мүмкін емес. Кеш қонақтары дән риза. Жастар үшін өте жақсы ұйымдастырылған. Жазды көңілді өткізуге өте керемен мүмкіндік деп. Өте ұнайды. Диана Макина өте ұнайды бізге. Өте ұнайды осы концерттер. Әр сенбі сайын осында өтеді, керемет. Бірінші топ маған ұнады. Сахнада өнер көрсеткен премиум лайф бендтіктер де болжалымды сезінгенде жүректерінен шыққан ән жүздеген жанның жүрегіне жеткені оларды да қуантады. Халық жиналып, бізбен бірге өте көтеріңкі көңіл күйде ән айтып бибилеп ортада бір марқайып қалып десе болады. Барша Музон арнасын көрермендеріне өмірде тек сәттілік және музыкалық көңіл күй сыйлаймыз. Тілейміз. Бұл барлығы емес. Ұлда сымбатты Диана Макина және Хаминков бэнд жаз кешінің көрігін ашып сахнада өнер көрсетті. Волшебная атмосфера. Таңғажайып концерт, көрермендерде мейірімді, жандары жұмсақ, көңілімнен шықты. Біздің алматылықтар әнге жақын, сезімтал халық қой, жазға көп билей бермейді, бірақ бүгін біз тамаша билердің куәсі болдық. Осындай ашық аспан астында өтетін концерттер көп болсын. Диджей Дэвис қонақтарға көтеріңкі көңіл күй сыйлап, жастар алаңда би билеп, керемет көрініспен жалғасқан бұл концерт осымен тәмам. Келесі аптаның қонағы кім? Қай әншіні тыңдайсыз? Оны бізбен бірге білесіздер. Музон жаңалықтарынан қапы қалмаңыздар.